2024 жылдың бірінші қаңтарынан бастап бірыңғай жинақтық төлем болмайды осыған дейін бұл төлем салық органдарында жеке кәсіпкер ретінде тіркелмей түрлі қызметтер көрсетіп табыс тапқан және өзіні жұмыспен қамтыған қазақстандықтарға ыңғайлы болған бірыңғай жинақтық төлем не бары 1700 тенгеден жүз теңгеден теңгеге дейін мөлшерде ғана болып және зейнетақы медициналық сақтандыру мен өзге де салықтардың орнын алмастырып отырған республикада екі жылдан бастап бірыңғай жинақтық төлем енгізілгені белгілі ол бейресми жұмыспен қамтылған қазақстандықтардың қызметін тіркеудің оңайтылған тәртібі еді яғни салық есептілігінен және жеке кәсіпкер ретінде тіркеуден босату үшін қабылданған шешім болатын бірыңғай жинақтық төлем табыс салығы әлеуметтік зейнетақы аударымдары және медициналық сақтандыру қорының жарналары сынды төрт төлемді біріктірді бірақ бұл жүйе келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап жұмысын тоқтатады бұл жаңа әлеуметтік кодекстен туындап отыр Напад ходе новый налоговый жаңа салық кодексі қаралуда біз жаңа салық кодексінде кәсіпкерлердің қызметіне байланысты көптеген жайттарды жеңілдету үшін жұмыс істеп жатырмыз бұл негізгі ұстанымымыз осы бағытта жұмыс істейміз мұның барлығы кәсіпкерлердің әртүрлі декларацияларды тапсырып нысандарды толтыруы және тағы басқа тұрғысынан жұмыс істеу оңай болуы үшін бірыңғай жинақтық төлемді таксишілер үй күтушісі тәрбиешілер фрилансерлер мен бақша салып жеке қосалқы шаруаларда өндірген азын аулақ өнімін саудалайтындар мен пәтерді жалға берушілер бір сөзбен айтқанда өз өзіне жұмыс істеп нәпақа тауып жүргендерге арналған бұл ретте бірыңғай жинақтық төлем төлеуші мәртебесін иелену үшін жеке тұлғаның табысының мөлшері жылына бір мың жүз жетпіс бес айлық есептік көрсеткіштен аспауға тиіс аталған төлем жүйесінің күшін жою қазірден ел тұрғындарын алаңдатуда салық комитеті жинақтық төлемді тек бес жылға ғана енгізілгенін ескертеді сразу осыдан кейін біз жалпыға бірдей декларация жүйесіне көшеміз өйткені жеке тұлғалар өз кірістерін декларацияда көрсету керек өзін өзі жұмыспен қамтығандар үшін қандай шара қабылданатыны әлі талқыланатын шығар дегенмен елімізде платформалық жұмыспен қамтуды пайдалану бойынша пилоттық жоба жүріп жатыр деп айта бірінші қаңтардан кейін бірыңғай жинақтық төлем төлеп келгендер не істеу керек оларды қандай салықтық шара күтіп тұр бұл сауалға үкіметтің де салық органдарының да әзірге айтар жауабы жоқ азамат серкан ирина нинашева даниил заславский бесінші арна